Алдағы 2 жылда Ресейде рецессия болады. Көрші елдің экономикасы тек 2024-2025 жылдар аралығында өсім көрсетуі мүмкін. Терскейдегі экономистердің болжамы осындай. Олар 2025 жылы көрсеткіш дағдарысқа дейінгі кезге жетпейтін айтады. Биыл жалпы ішкі өнім өсімі 7,8%-ға төмендейді. Бұл 2009 жылдан бергі ең төмен деңгей. Келесі жылы тағы 0,7%-ға түседі. Тек 2024 жылы ғана жағымды өзгеріс байқалу ықтимал. Бұл халыққа 90-шы жылдардың ортасындағы кез сияқты сезіледі. Дәл осы уақытта Ресей экономикасы күрт құлдырап, кейін біртіндеп көтерілген болатын. 1998-2008-2014 жылдар болған дағдарыс кезінде көрсеткіштердің тез түсіп жоғарылаған ескерсек, осы жолда солай болады дейді Ресейдің экономика министрі. Соғыс басталмай тұрғанда солтүстіктегі көршіміз биыл кемі 3%-дық өсім болады деген. Алайда батыс елдері санкцияны күшейткен соң жағдай бірден нашарлап кетті.